Мойнына екі адамның қанын жүктеген қылмыскер бүгін 18 жылға сотталды. Ол алғашқы қанды қылмысын 2012 жылдың қыркүйегінде жасаған. Қала сыртындағы саяжайда өзінің жұмыс берушісі аяқ киім бутигінің иесі Ринат Мұхаметалинді өлтіріп, денесін көміп тастаған. Сол жылы Литвинов сауда үйінде аяқ киім сатушысы болып жұмыс істеген. Алайда ол көп ұзамай жұмыстан шығып кетеді. Кәсіпкерді өлтіргендігі туралы құқық қорғаушыларға оның азаматтық некедегі әйелі хабарлапты. Ал Ринат Мұхаметалин туыстары 2 жылдан астам уақыт бойы іздеген. Денесінен алған ауыр жарақаттан Мұхаметалин оқиға орнында жан тапсырған. Оның өлгенін көрген қылмыскер денесінен құтылғысы келеді. Қылмыс болған жерден өлікті жасырғысы келген ол саяжай учаскесінен жер қазып, өлікті сүйреп әкеліп көмген. Шұңқырға сондай-ақ Мұхаметалиннің жол дорбасы мен құжаттарын және қылмыс жасаған пышақты да бірге көміпті. Одан соң үйдегі қан дақтарын жуып, газ тапаншасын тығып қойған. Тапаншаны келесі күні Елек өзеніне лақтырып тастаған. Қанды қол қылмыскер 3 жылдан соң тағы бір адамға ажал құштырды. Осы жылдың 17-ші қаңтарында Иманов көшесінде тұратын ата-анасының көршісін балтамен ұрып өлтіріп, 76 250 теңгесін қолды қылған. Көрші әйелдің ақылайта бастағанын өзін кемсіту деп түсініп өлтіріп тынған. Кейін сотталушының әйелді 20 рет басынан ұрғаны анықталды. Суд приговорил Литвинова Вадима Александровича признать виновным в совершении преступлений. Сот үкім етеді. Вадим Литвинов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлімі 13-ші тармағына сәйкес екі адамды өлтіргені үшін 17 жылға және 188-ші баптың 1-ші бөліміне сәйкес ұрлық жасаған үшін 2 жылға. Нәтижесінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58-ші бабы 4-ші бөлімінің негізінде 18 жылға бас бостандығынан айырылады. 23 жастағы Вадим Литвинов жазасын қатаң тәртіптегі абақтыда өтейді. Тексеру нәтижесінде одан психологиялық ауытқушылықтар анықталмаған, оның ата-анасы мен бір қызы бар. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.